Сәлем, сәлем! Каналыма қош келдіңдер! Тіркелуді ұмытпаңдар, сендерге өте қызықты мультиктерді жасырамын. 5 секундта 28 мультикті тауып көр. Иә, дұрыс таптың, Маша мен аю. Иә, етік киген мысық. Том мен Джерри. Хайди. Иә, Фиксиктер. Том және оның достары. Иә, Миньоны. Сен дұрыс таптың ба? Босс молокосос. Өте оңай екен. Рататуй. Бұл сұрақ өте оңай деп ойлаймын. Тоқты мен Серке. Саған оңай болды ма? Өрмекші адам. Бұл менің ең сүйікті мультигім. Король Лев. Бұл да өте танымал мультфильмдердің бірі, Тачки. Иә, бұл жауапты табу қиын емес деп ойлаймын. Ой жұмбақ. Ең қызықты мультиктердің бірі, Рапунцель. Ең танымал мультиктердің бірі бұл, әрине, Мақта қыз бен мысық. Бұл мультикті табу маған да қиын болды. Сен қалай ойлайсың? Ральф. Ең қызықты мультфильмдердің бірі бұл Соник. Сен жауабын дұрыс таптың ба? Айшуақ. Ең қызықты мультиктердің бірі, Дара. Шрек. Сұлу мен Құбыжық. Иә, Майя. Менің ең сүйікті мультигім, Эльза. Саған бұл сұрақ оңай болды ма? Үш марғау. Сен сұрақты дұрыс таптың ба? Бұл Джунгли кітабы. Каналыма тіркел, лайк бас және пікір қалдыруды ұмытпа.